Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын! Ұлттық арнада бейсенбі ақпараты. Студияда мен, Данияр Меңілбеков. Мемлекет басшысының кезектен тыс президенттік сайлау өткізу жөніндегі халыққа үндеуіне еліміздің жастары да қолдау білдіріп жатыр. Бүгін республиканың әр аймағында саяси науқанға қатысты түрлі шаралар ұйымдастырылып, жас буын өз ойларымен бөлісті. Өткелі жатқан саяси науқан — ел тағдырының ең жауапты кезеңдерінің бірі. Сол себептен сайлауға бейжайлық танытуға болмайды. Осыны терең ұғынған ел жастары жарқын болашақ үшін жауапты сәтте аса белсенді боламыз деп отыр. Бұл сайлауға қатысу арқылы біз, жастар, әсіресе өзіміздің саяси тұрақтылығымызды, экономикалық тұрақтылығымызды арттыратынымызды және де өсіп, көркейіп, дамитынымызды айтқым келеді. Жастар ол ел келешегінің болашағы және де жарқын болашағы болып табылады. Сол себепті барлық отандастарымды осы сайлауға қатысуға шақырамын.